Сәлем, достар! Сіздермен бірге Олжас мен Ғали. Дәл қазір Алматы қаласында ерлер арасындағы Қазақстан чемпионатының финалы өтіп жатыр. Я, Алматы қаласында жүзеге асырылып жатыр. Сол жарыстың кішігірім үзінді көрсетейін деп ойлап отырым. Костенко Петр, Ибраев, Нұрлан. Я, Нұрлан Болатұлы қаһарына мінді, кеттік. C4, C6, ATF3, D5, B3, Піл, G4. Классификатор бойынша бұл ағышын партиясы. Піл, B2, E6, E3. Мына 3-1 сияқты, я, қараңыздыр. 3-1, бірақ мына піл деген G4-те тұр. Мына жерде C8-де тұрған жоқ. AT7, H3, Піл, H5, Піл, E2, AGF6. Бұлай піл D6, кеме C1. Енді болашақта C жол ашылып қалады ау деген ойдамын. A6. A6 кезінде, егерде білесіздер, Чебаненко вариантында, Славян қорғанысында орын алады. G4. Енді Костенко, Петр, патшаның сарайға кіргізбейтін сияқты. Өткені мына жерден кіргізе алмай, мына жерде өте қауіпті деген сияқты. Піл G6. Ат H4, өзір E7. Екі мүмкіндік бар әрине. Мына жерге де кіруге және мына жерге кіруге болады. D3, ат F8, піл B1, E5. Егер де мүмкіндік бар болса, әрине орталықты басып алуға не жетсін. Жедік. Ат G6 деп жүрді. Ат D2. Патшаны сарайға кіргізді. Піл C4. Кеме C4. Кеме C4 қойып қойды. Оның енді қандай мақсаты бар екенін түсінбей тұрмаз ше. Мүмкін H4 деп жүрге болмайды. Неге кеме C4 деп жүрді? Міндетті түрде осылай жүрі көремені. B5, жедік, қос соққы. Мынағанда шабу жасады. Және мынағанда шабу жасады. Жүрдік, шах. Ат B4. Енді байқасаңыздар, бізде не? Алыста тұрған жауынгер бар, алыста тұрған өтетін жауынгер бар. Болашақта, егер де еншпел болатын болса, ақтар жапа шегеді. Өткені мынаяқта екі жауынгер, мынаяқта жалғыз жауынгер. Кеме ат E4, піл C7, уәзір D2, ат D5. Ат өз орнына барды. Піл A3, B4. Піл B2, піл B6. G5. G5 әрине жақсы жүріс. Болашақта атыңды мына жерге де қоюға әбден мүмкін. Ат H4, кеме G1, A5, кеме C1, уәзір A7. Мына E3-тегі торға оқталдау осы Нұрлан Болатұлы. Бұны қалай қорғаймыз? Түсініксіз. Кеме C4 деп жүрсек, онда мына қирайды. Мұны қорғауға ешқандай мүмкіндік жоқ ау деген ойдамыз. Әрине D4 деп жүргін кемейді. D4 деп жүрсін, ЕД деп жүретті. Мұна Е жол ашылып қалады. Енді басқа амал жоқ ау. Кеме G4, жедік. Әрине мұнаны бұлай жеуге болмай. Мұнан жесе, онда қос соққыға түсіп баласың. Сіздер білесіздер, Михаил Нехимович Тальдың осында өнері болатын. Атын екі жауынгерге және кемеге айырбастай салатын. Атын және пілін екеуін айырбастай салатын. Кейбір кезде кеме екі ойыншыға қарсы болатын. Осындай әртүрлі жағдайларды пайдаланатын. Жедік піл E3, шегені қақтық. Уәзір D1, жедік. Және кеме ат C8. Сіздер білесіздер, қарсыластың түбіне жету үшін бізге міндетті түрде тік жол керек. Және қиғаш жол керек. Уәзір D2, ат F5, піл E5. Мына жауынгерге қызығып тұр. Әрине қызығып тұр және мына G7-дегі де нәрсеге пайдаланып тұр. Байқасаңыздар да, бұларда қара піл және ақ піл бар. Екеуінде мүмкіндігін егерде пайдаланатын болса, қаралардың жағдайы қиын болады. Ат E3. Ат E3. Неге ат F6 шақ деп жүрді? Мен түсінбедім. Міндетті түрде осылай жүру керек ма? Мысалы кеме C2. Кеме C2. Бұлай кірейін деп тұр екен ғой. Өткен амал жоқ. Біріншіден мынаған шабу жасады, екіншіден кеме C2 деп кірейін деп тұр. Ат F6 шақ, жейміз. Жейміз, патшаны H8-ге қоямыз.
Я был ранее одним шиген кахта, прав был шиген пайдасы бар ма, белгісіз. Кемеже 3, цек шах, G8, әрине, мынаны тезірек айырбастау керек, өткені өте қауіпті, мына G7-дегі торды бақылауға алу керек, мүмкіндік бар болса, G7, D4, я? Неге мынаны жеуге болмайды деген сұрақ болатын болса, онда кеме G1 мат болады. Сол себепті D4, я? Қиғаш жолды жабады. A4, я? Мына жауынгерді алдыға шығарады. Әрине, бұл жерде мүмкін мынандай жүрістерде болушы еді ма деген ойда отырмын мен деген. Вәзір D7 немесе вәзір A8 деп жүруге болушы еді деп отырмын мен деген. Мына міндетті түрде осыны беру керек еді ма деп отырмын ғой. Түсініксіз мен үшін. Не үшін берді деген сияқты. A4, G7, A3, я? Сіздер білесіздер, өтетін жауынгердің 4 түрі болады. Орталық өтетін жауынгер, шетте тұрған өтетін жауынгер, қорғалған өтетін жауынгер, және байланған өтетін жауынгерлер. Мынау бізде қорғалған өтетін жауынгер, қорғалған жауынгер, және шетте тұрған тағы қосымша. Көрдіңіздер ме? Уәзір А2 бөгет қояды, уәзір Б7. Қараңыздар, қиғаш жол іздеп жатыр. Я? Патша Ф2, шах. Кеме C8, әрине, Ж жолын пайдаланып отырмыз, енді А жол, C жолын пайдаланға тұрсады. D5, я D5, әрине, мына C3-тегі торды бақылауға алу керек, ең құрғанда пілмен. Кеме E8, мынаны байлаймыз, мына пілді байлаймыз. Патша D4, уәзір F2 шах, патша E4, уәзір F6, я, әрине, біз бұны жейміз, өйткені бұлай жүруге әрине болмайды, шах болады. Уәзір А1, уәзір Е5 шах. Я? Егер де нан былай жейтін болса, я, сіздер кемімен жейсіздерді, мына Е3-тегі жауынгер өтіп кетеді. Міне осындай әп-әдемі партия. Каналдағы видео ұнайтын болса лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, шама шарқыма сәйкес жауап беріп отырсамын. Жақсылықта кездесейік, сау, сәлемет болыңыздар.